Өскеменде нөмірі 5-ші орта мектеп директорына қатысты 6 әкімшілік іс қозғалды. Оған ұжымындағы ұстаздың жазған арызы себеп болған. Шағым иесінің суреті міне мына экранда. Әсем Нұрғалиева. Өзі осыдан біраз күн бұрын ауруханада бір апта бойы ес-түссіз жатып қайтыс болды. Қазір білім ордасының басшысына қатысты марқұм Әсемнің әріптестері де шағымданып жатыр. Марқұм Әсем Нұрғалиева жұмысқа былтыр тамыз айында ғана орналасыпты. Әріптестерінің айтуынша, жұмысына тиянақты, жауапты және еңбекқор болған. Бірақ қызметіне енді кіріскен маманды мұндағы мектеп директоры жақтырмай қудалады дейді әріптестері. Қатты стресске түсу деп ойлаймын. Басшының тарапынан қудалауға түскендіктен ол өте қатты стресте болды. Мен өз көзіммен көріп жүрдім Әсемді және де Әсем маған айтып жүретін жөн. Әріптестерінің айтуынша, марқұм қатты қиналған кезде құзырлы органдарға шағымданайық деп неше рет талпынған екен. Бірақ өктем сөйлейтін директорды жеңе аламыз ба деген күдікпен көп жүрген. Қазір мектептің өзге де ұстаздары басшысының әрекетіне қатысты құзырлы мекемелерге шағымдануда. Алайда мектеп директоры мұның бәрін жоққа шығарып, жалған деп отыр. Ол менингиттен қайтыс болды. Қайтыс болған анықтамасы да солай жазылған. Мен өзімді кінәлі деп санамаймын. Арамызда ұрыс-керіс болған жоқ. Ешкімге қысым көрсеткен жоқпын. Әсем Нұрғалиева қайтыс болмас бұрын білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаментіне шағымданып барған екен. Тексерістен кейін арызында айтылған 11 түрлі шағым расталған. Сол мектеп ауласын тазалауға жұмыстарына тартылған. Оның кейін жаңағы аттестациядан өтуге қарсылық көрсеткен. Мектеп басшысы және оның орынбасары көрсеткен ол да расталды. Оның кейін жаңағы сайлау жұмыстарына тартылған ол да расталды, басқасын айтпағанда. Ал марқұмның екі баласы жетім қалды деп қайғырған ағайындары мектеп директорын жұмыстан шығарып қана қоймай, мұғалім мәртебесінен айыруды талап етуде. Ал қалалық білім бөліміндегілер Наталья Карпова 1 мамырдан бастап директорлық қызметінен босатылады деді. Жан Болат, Санияз информбюро, Шығыс Қазақстан облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.